Армысыздар, құрметті спортшылар қауым, эфирде спорттайм хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Кербұлақ ауданы Шұбар ауылындамыз, ал хабарымыздың бүгінгі кейіпкері Атбегі Бақыт Егібаев ағамыз. Алматы облысының күреңбелі өзінің атбегілерімен, аузымен құс түстеген небір тұлпарымен танымал өлке. Бұл ретте осындағы Шұбар ауылының орны айрықша. Мұндағы азаматтар жылқы малының киесін қадір тұтып, төл өнерімізді дәріптейді. Соның бірі Бақыт Егібаев ағамыз. Ұлттық спортты дамытуға сүбелі үлес қосып жүрген азаматтың бірі. Атбегінің сағым қарабұлақтай жүйріктерін облыс қана емес, тұтастай қазақ елінің атқұмар қауымы жақсы таниды десек артық айтқандық емес. Бақыт аға, енді бұл өздеріңіз қазір жүгіртіп атқан қолтумалар ма, жоқ шетелден алып жатсыздар ма? Жоқ, біздің өзіміздің қолтума. 30 жылдай өзім селекция жасадым. Жүйрік, небір жүйрік айғырдар алып кеп, өзіміздің биелерге салып, сол қазір қолтумаларды өсіріп жатырмыз. Сол қолтума кішкене өзіміз высококровный болып кеткен. Аламан бәйгеге жақсы деп жатыр балалар. Соны өзіміз шығарып жатқан тұқымдарымыз ғой. Енді қазір үміт артар басты жүйріктер қандай? Екі жүйрікіміз бар, мәшнеотқан, сағым деген атымыз бар. Сағым 15 жыл аламан бәйге талдықорғанда ұтып алды. Одан кейін қарабұлақ деген бір ұзаққа жүгіретін байталымыз бар. Есі камелот тазарап, ода жүйрік бір өзіміздің сол мақтыдарымыз. Бәрекелді. Жалпаға осы ат баптауда, мысалы, спортшыларға боксшы болсын, палуан болсын, спорт бит дейді ғой, ат күтімінде бір өзінің жаңағы тағамдары болады, витаминдері. Бұл ат саласында да фармакология, фармацевтика дамыды дейді ғой қазір, ол жағы қалай? Енді бізде бұдарға витаминдарын береміз. Витаминдарын сатып алып береміз. Одан кейін біздің мына шөбіміз, таудың шөбі ғой. Бұл жерде таза разнотравия дейді. Маңайы, иә? Маңайы, мына шөбіміздің өзі витамин болып тұр ғой бізге. Бұл маңның табиғат жағдайы жылқыға жайлы. Әсіресе асыл тұқымды арғымақтар мұнда өзін жақсы сезінеді дейді мамандар. Қысқасы, Шұбар ауылы оның айналасындағы осындай көрікті жерлер жүйрік баптауға қолайлы. Ал оның нақтығандай артық тұстары барын көптеген жылын осы іске арнаған Бақыт Қамсызбайұлының жақсы білетіні анық. Енді бұл жеріміз біздің Кербұлақ ауданы Шұбар ауылы кішкене жайлау жері ғой. Салқын, аттарға өте жақсы. Дайындыққа да салқын, аса аттар конюшнеде терлеп те тұрмайды. Салқын, қыстың күнінде дайындасақ та қар қалың болғанымен қара суық жоқ. Жайлы, жайлы. Асыл тұқымдарға жайлы сияқты біздің жер. Қыста жұмсақ келеді, жер тоңбайды. Дайындыққа айбет сияқты өзімізге енді. Тамаша. Тамаша жер енді. Енді осындай жердің сол судың, ауаның бәрінің артықшылығын пайдаланып әлі жүйріктер шығарады шығарсыздар. Құдай берсе енді шетелден алып келсек тағы жақсы тұқымдар әкеп өзіміз Қазақстанда асылдандыра берген деген ойымыз бар. Белгілі атбегі шетелден тазағанды жылқыларда келіп, жергілікті жүйріктермен араластырып, асылдандырсам дейді. Алдына қойған нақты мақсат жоспары да бар. Мәселен, таяу арада Ирландиядан мықты тұлпарлар да келмек. Оларды қазақ топырағына жерсіндіріп, қолтума алсам деп отыр. Құдай берсе, келесі жылға бір 5 асыл тұқымды тайдар Ирландиядан алып келсек пе деген ойымыз бар. Осы қазақтың жеріне жерсіндіріп, осы біздің қазақтың жылқысын тұқымын асылдандыра берейік деп отырмыз. Атақты айғырдардың балаларын алып келсек пе деген ойымыз бар. Галилеон балаларын алып келсек пе деп, Френкел деген, Камелот деген айғырдың балаларын алып келіп, осы жақта тұқым таратсақ па деген ойымыз бар. Біздің аттардың шеберлігін көтеріп, осы тұлпарды көбейтіп, одан кейін Шұқыр бәйгелерді дамытсақ па деген ойымыз бар. Бүгінгі кейіпкеріміздің Шұқыр бәйгені дамытуға байланысты біраз ойы бар. Ұлы Бауыржан Мырзабаевтың есімін ұлттық спорттан хабардар көрерменнің барлығы біледі. Жерлесіміз Чехияда арнайы шабандоздар мектебінде білім алған. Қазір кәсіби түрде шұғылданып келеді. Бірнеше жыл болды Еуропаның ең ірі деген додаларында топ жарып, көк туымызды желбіретіп жүр. Енді сол бауырымыз тәжірибесімен бөлісіп, қазақ балаларының арасынан шәкірт тәрбиелемек. Болашақта әкесімен бірлесіп, шабандоздар мектебін ашпақшы. Біздің жоспарымызда енді бауыржандар осы Қазақстанға оралса, Закешке мектеп ашсақ деген ойымыз бар. Өзіміздің осы қазақтың балаларын осылай Шұқыр бәйгеге дайындасып, қалай отырып,
қалай қамшыны саусақтарымен айландырып, бәрін үйретсек, тежірден бәрін үйретіп, сол арманымыз Қазақстанда осы жакеске школы ашып, балалар тәрбиелесек бе деген ойымыз бар. Болашақта енді. Болашақта болатынсыз деп отырмыз өзіміз. Ол қайықтан ашасыздар? Енді ол Алматыдан болады ғой. Алматы қаласынан, сойықта. Өзімізді қазақ балаларды үйретсек пе деген, қазақ жәкей балаларын көбейтсек пе деп отырмыз. Еуропадағы ат жарысының дені Шұқырбай кеден өтеді. Бұл бәсекенің өзіндік ерекшеліктері бар. Біздің елдегі жарыстармен салыстырғанда, шабандоздың атқа қонуынан бастап, жарыстың қашықтығына дейін мүлде басқаша екен. Гладкий байге дегеніміз ол 2400 шақырым болады. Қысқа дистанция дейді, қысқа шақырым, Шұқырбайге дейді. Сол Шұқырбайгеден жаңағы мықты-мықты аттар, мысалы, өрге мықты-мықты аттар қатысады. Қазір Аламаннан ол мүлде бөлек. Аламан байге мысалы біз ұзаққа шаптырамыз. Бұл қысқа шақырымға шабады. Және Рүстем өзінің ережелері бар. Өзінің ережелері бар, міне. Бұл енді жаңағы қылысты ұстаудың өзінің бір әдісі бар. Жаңағы атқа отырудың бір әдісі бар. Бұның мысалы көрдіңіздер міне. Мына дүзенді мысалы Бауыржан өніміз бізге айтады осылай-осылай. Міне. Мына дүзенді былай тұрады міне. Дүзенді былай тұрып екі дүзенгі былай келіп тұрады, мына қысқа болып тұрады. Дүзе бір-біріне тиіп тұрады. Ол ереже. Ол ереже жаңағы. И шапқанда мысалы тұрып шабу керек. Тұрып и қылысты жаңағы алтақ рет соғады екен. Алтақ рет соғады екен. Оны жаңағы көп сабасаң, жаңағы лицензияңнан айырылады екен шетелде. Жарыстан шығарыласың. Сол жаңағы өзің әдістер болады Шұқырбайға. Біз енді сол Қазақстанда осы ағаларымыз сол Шұқырбайгені дамытса деп ойлаймыз. Бақыт ағамыз өстіп селекциямен айланысқанына, жылқымен айланысқанына талай жыл болды. 25 жылдай, 25 жыл ма, 30 жыл ма сондай уақыт болып өтіп кетті уже. Бала кезімнен сол кісінің артынан жүріп, көріп, үйреніп дегендей ат баптап. Осы бақыт ағамыз, Бауыржан ініміз, бұл еңбек үлкен өстіп селекциямен айланысып, осы жақсы-жақсы аттарды шығарып, елге көрсетіп, үміт артып дегендей. Сондай жақсы-жақсы нәрселер болып жатыр. Шұқыр байгенің бір өтімді тұсы, байгелі тұлпарлар жарақат алмайды. Өкінішке қарай ұзақ қашықтықтағы сайыстарда сәйгүліктер мертігетін жағдайлар болып тұрады. Ал қысқа қашықтықта оларда шабандозда қауіпсіз дейді. Қашықтығы азда аттың аяғы кішкене аман келеді. Біз Аламан байге ұзаққа саламыз аттарын, қымбат-қымбат аттарын, аяқтарын мертігеді, аяғын кемтеді, содан кейін сондай жыл 4-5 жыл күткен атымызды бірақ күнде сындырып саймыз. Сол кішкене обалдауда. Шұқырбайға тиімді енді. Шұқырбайға дамып кетсе жақсы болады. Шетелде сол ғой, жақынға қаштады, аттаман болдыртпайды. Не жақсы, қазақтың мықты жігіттер шетелден жақсы-жақсы тұқымдар әкеп жатыр. Енді болашақ енді алдыда болады деп ойлап отырмын енді. Сол Шұқырбайгені. Негізі сол Шұқырбайға дұрыс па деп қалдық өзімізді. Енді Аламан байге ол өзіміздің қазақтың бұрынғы байгесі ғой. Ол енді қалмайды енді. Ол қанымызда ол оған шаба береміз. Шұқырбайгені дамытсақ. Енді Шұқырбайгені дамытсақ жақсы болар еді. Алмас бір өзі 7 апта көлік ұтқан Саха шабандоз. Бала кезімен атқа жақын болдым дейді. Қазір артынан ерген жастарға білгенін үйретіп жатыр. 14-мінен бастап атқа қызықтым. Сосын Аралтөбеде Мұратбек деген ағамыздың арқасына атқа мініп үйрендік. Кішкентай кезімнен атқа сокс үйретті. Бәйге шөбі, бірінші бәйгім Алтын Емелде. Алтын Емел бір бәйге шөптім. 40 жылдығында қойдым. Сөгеде шауып үйрендім. Содан Бағдат аға бардым, Чымырбаев қазір чемпион. Сол кісінің арқасында мініп, атқа мініп үйреніп, 7 машина ұттым. 7 машина ұтып, қазір жүр салма көсіп, қазір жүр аттайында жүрміз ақырын ақырын. Ел баста жүрміз енді. Мақсат енді Қазақстан аттарын дамытып, шетелден асу. Қазіргі балалардың арасында шаппай жатып, ақы сұрайтындары көбейіп барады дейді атбегілер. Бақыт Қамсызбайұлы, мұндай келеңсіз жағдай қазіргі технология заманының ықпалымен байланысты екеніне сенімді. Мынандай балалар көбісі телефонды қуады, одан кейін кеп атқа қанша бересің деп сұрайды.
осынша беріңіз деп, біресе мамадар кірісіп кетеді, ата-анадар, осылай балам жіберем, ат бәйгеден кел қаса, ана мәшінені маған бер деген әңгіме, сондай дауласта болады. Негіз ода дұрыс емес қой ода. Я, ол баланың өзінің проценті бар, сол процентін беру керек бәйгеден ұтса. Кейбірдер сол мәшеге таласады, ол баласы бірінші кегендей болады, а ол ес, наты бар, қанша еңбек бір жылдайындаған. Сол жағыда кішкене біздің шабандоз балаларды тәрбиеге келтіріп, бұрын біз атқа мінгенге құмар болатынбыз. Қазір балалар тек ақша ғана сұрайды. Атқа мінсе ақша сұрайды? Ақша сұрайды, шабу үшін сұрайды. Енді оның бәйгеден кеп тұрса ақшасын әрине береміз, ол проценті. Ақсын жемейміз, ол процентін береміз. Мәселен аға, мына жүйрігіміз бенен бір жүрген кішкентай бала, бір үлкен ірі додада жеңіске жетті дейді. Мысалы, автокөлік. Сіз оның қанша пайызын бересің, немесе ақша? Ақша тілмен айтқанда қанша? 30% береді ғой. Сол ақша тілмен 30% береді. Одан өзіңіз беріңіз кеп тұрса, одан көбірек бересіз. Енді кішкене төмен берген ұят болады енді. Баланың еңбегі бар. Сол төмен бермеу керек. 30%-дан жоғары қуансаңыз, басқа да сыйлықтай беруге де болады. Мәртік болса, тіпті жақсы дейді. Дұрыс айтасыз. Бақыт Егібаев сағым қарабұлақтай жүйріктермен біраз бәйгеде топ жарды. Әлде талайламанда үздік шықсақ деп отыр. Қазір тұлпарларын сол сайыстарға дайындауда. Нақты айтсақ, Абай атамыздың тойында болатын бәйгеден үздік дара келуді ойлап отыр ат саласының маманы. Енді біз 15 жыл аламан бәйгеде үлкен бәйгені ұттық. 9 майда автокөлік не алдық сағым деген атымызбен. Одан кейін қарабұлақ деген биеміз бар. Ода жүйрігеді, онымен де үлкен бәйгені ұттық. Енді жоспарымыз осы күзде Абай атамыздың тойына барсақ үлкен бәйгеге 140 шақырымға деп соған аттар дайындап жатырмыз ұзақ қашыққа. Атбегілер бір ауыздан жүйрік жануардың күтімі оңай емес екенін айтты. Кішкентай нәрестеде аялап бапталуым керек. Жілік майы толысқанша біраз уақыт. Одан кейін тұлпарын қалай шабат, кеткен уақытпен қаражатыңды ақтай ма? Ол енді өз алдына бөлек мәселе екен. Енді мына жүйрік баптау оңай зат емес енді. Бұның енді жем шөбі, астындағы опилкасын алу керек, неше түрлі витамин алу керек. Бұны қараған бір кішкентай жас баланы қарағандай боласыздар. Баптау өте енді ауыр жұмыс. Соның бәріне өзіміз құмарлық қой қазақтың несі. Ат жүгірткен, соның бәріне көніп, дайындықтап жатырмыз айтар. Қымбат болып жатса да, таңғы бестен тұрып ап, суғарып, оны мініп келеміз, одан кейін барып, су тамыз. Шұбар ауылы ат спортының дамуына қауым болып үлес қосып отыр. Өзі шағын ғана елді мекен. Бірақ дені осы төлеуіміздің өрісін кеңейту үшін нақты қадамдар жасап отыр. Мәселен, мұндағы атбегілер шетелден асыл тұқымды айғырлар әкеліп, қолтума алады. Мұның сыртында жыл сайын бәйге өткізеді. Бұл осындағы дәстүрлі дода. Шұбар ауылының атбек балалары, бәріміз ат дайындаймыз, жүгіртіп жүрген балалар осы, осы шұбардың атағын шығарып жүрген балалар осы. Міне, Мұратбек ағамыз, Серік ағамыз, Рүстем бауырымыз, міне, Рахат бауырымен, о да ат баптайды, жүйрік аттар көп ұстайды. Міне, өңшең біздің жас балалар болашақ шабандоздарымыз, ертең үлкен бұдарызда ойында Бауыржан ағасының несінің артынан шетелге, жетісіне жетсін деген осы балаларымыз, бәрі мына жас тайдары бар, дөне құнандары алдың балалары осы. Осылардан ертең шығады ғой қазақтың. Ертең осы үміттеніп отырмыз осы балаларымыздан үлкен шығады. Болашақ осы біздің балаларымыз ғой. Жылқыдарын асылдандырып жатыр ауылда. Шетелден әкеп жатыр айғырдар. Асылдандырып жатыр. Ұлттық спорты. Күздің күні өзіміз сабан той жасап, кішкене үлкен бәйге жасаймыз. Үлкен бәйге. Дәстүрлі. Күздің күні жылда бәйге жасап тұрамыз. Атыстап жүгіртіп жатқан жігіттер көп біз. Өзіміз 20 жылдан асып кетті, ат жүгіртіп жатырмыз. Қуаныш бауырым бар, Бақыт бауырым бар, Серік бауырым бар. Мұны жақты Рахат ініміз бар, Рүстем ініміз бар, Марулан деген бар. Тамына өзіміз Арал төбеде атыстап жүгіртіп жатырмыз. Бақыт деген бір бауырым бар, Таңқақып деген. Мына жаңында алдында да айтып жатыр ғой жігіттер, ат жүгіртіп, ат баптап жатқан. Жаңадан шабандоздар дайындап жатырмыз атқа шабатын.
келешекте енді бұлар енді орын басатын қазақтың жа салт-дәстүрін ат құмарлығын жаңағы арғыра жалғастыратын жігіттерді өсіріп жатырмыз. Енді жалғыз бұлар емес, бұларың алындарда талай жігіттерді өсіріп, талай жігіттерді жібердік жан жақты, оларда ат ұстап жаңа жерде ұлттық спортымызды дамытып тренер болып жатқан жігіттеріміз көп. Шұбардың өрендері бауыржан ағаларының ізін жалғасақ дейді. Үлкендер жағы да осы мақсатта жұмыс істеп жатыр. Балалардың арасынан кәсіби шабандоз шығару үшін еңбек етуде. Иә, болашақ енді осы балаларда осы бауыржан ізбасары болса деп, осы бауыржан ініміздің балалар көріп, сондай болсам деп арман ғой. Ертең біздің қазақ балалары мынау шетелде, анау гладкий скачкаларда аттарын апарып шабандоз болып жатса, ол үлкен дәреже ғой. Қазақ үшін үлкен дәреже. Бақыт ағамыздың екінші ұлы да ат спортымен айналысады. Еламанда Чехияда арнайы кәсіби шабандоздар мектебінен дәріс алған, әлі де оқып жатыр. Қазір елге оралды. Қос қарындасы Гүлназ бен Руфина да атты жақсы көреді екен. Жалпы бұл отбасын түгел осы жылқы малына жақын деуге болады. Мен де бауырымның артынан шетелге бардым. Сол жақта тоже осы ат спортымен үйрендік, біраз араладым бірталай жерде осы атты арқасында. Өзім кішкентайымнан атқа шаптым, Қазақстанда талай бәйгелерді ұттым. Сонымен қазір сояқтан, қазір ауылға келдім, отпуск алып. Енді қайтадан осы жақында қайтам. Сол қазір әкеме болысып, өзіміздің үйде де аттар дайындап отырмыз бәйгеге. Сағынамыз ғой енді шетелде жүргенде, міне биыл Құдай берсе 10 жылдай болып қалды. 10 жылдан бері басында барған кезде қиын болатығын. Ой, уайымдап, қарын ашпадым екен, жаурамадым екен деп сондай көп ойлайтын біз. Қазір енді ұйыржа үйрендік. Қазір сол шетелде жүрсе де еліміздің атын шығарып, атағын атпен болса да қандай биіктен көрініп атыр енді. Чемпион болып жатыр, өздеріңізде көріп отырсыздар. Қарсы болған жоқ, біз көрсін дедік, ол да шетелде барып көрсін. Аттың қандай о жақтан да үйренеді ғой, енді әкесі аттың жағынан болғаннан кейін, балалар да соған тәрбиеленгеннен кейін енді бәрі бірдей көрсін, бірдей бірінен бірі қалмай енді үйренсін деген ойымыз ғой. Атбегінің жары айтқандай-ақ, балалардың қызығушылығы әрине әкесінен бастау алып отыр. Бақыт ағамыздың өзі кішкентай күннен атқа жақын болыпты, бәйгеге түскен. Сол құмарлығы кейін бауыржан, сосын Еламанға да дарыды. Қазір екі ұлымен бірге бүкіл ауыл балаларының ат спортына деген әуестігін оятып жүр. Киелі өнеріміз көлеңкеде қалмаса екен деген тілегі бар. Кішкентай күнде нағашыларым ат жүгірткен. Сол кісілер нағашыларымның үйлеріне барып, бала күнде сол кісілердің аттарына бәйгеге шығып, ол кісілер маған бір тай сыйлап, сол тайды өзім баптап, бала күннен бәйгеге қосып, сол құмарлықтан сол нағашыларыма тартып кетіп қалдым ат жағынан. Талай ол кезде союз кезі болатын, союз кезінде районный бәйге болады, аламан бәйге шауып, талай бәйге ұттық бізде. Сонан кейін мұның балаларымыз сол ат семейный боп кеткен сияқты болды. Балалар да қызығып, бір тазағанды тай сатып алып осы бауыржан баламыз бәріміз сон баптап, жүгіртіп, сол балалар да бәрі ат құмар боп кетті. Yeah. Бақыт Қамсызбайұлының айтуынша, төл өнеріміздің келешегі кемел, болашағы жарқын. Қазір жер-жерден ат спортына жанашыр азаматтар шығып жатыр. Жүйріктерді асылдандыру жұмысы да жүйеленіп келеді, бәсекелестік артуда. Бұдан әрине ұлттық өнеріміздің өрісі кеңейе бермек. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.